Адамның миы мен оның жасушалары сана өлкесі іспеттес ғалымдар оны ақыл ой ғаршы деп те атайды. Өйткені адамның миында 35 миллиард жасуша бар. Елестетіп көріңіздерші, әрі әрбір жасушаның өзінің атқаратын міндеті болады екен. Бұл қиындықпен қызық кеш жобасы, достар, біз бастаймыз. Бүгін бізде қонақта Диана Исмаил және де Есен Жүсіпов әншілер, композиторлар, екеулер сіздер я негізі осы екі өнерді қатар алып жүрсіздер. Солай ғой. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Көңіл күй керемет менде. Жақсы. Енді басында естіген шығарсыздар, я адамның миында 35 миллиард жасуша бар деп мен айттым. Қалай ойлайсыздар, осы 35 миллиард жасуша бүгінгі жарты сағаттық ойында сіздерге көмектесе ме? Қиын сұрақ. Ойын басталмай тұрып, қиын сұрақтар көбейіп кетті дейсіз ғой. Иә, бірақ көмектесет деген үміттеміз, барша жаңағыдай күшімізді салуға тырысып көреміз. Олай болса бастайық. Бірінші айналым IQ диагностика. Бірінші санат бізде география. Швецияның астанасын табыңыз. Амстердам, Стокгольм, асықпаңыз. Мен нұсқаларын соңына дейін оқиым. Вена, Копенгаген. Қол көтерудің қажеті жоқ. Жауап беріңіздер. Сіздікі ше? Мен айтып қойдым ба ана? Кімге? Дианаға айтып қойдыңыз ба? Қалай айтып қойдыңыз? Диана, Стокгольм, сен жауап бер, 10 пай сен болсын деп. Отыр айтып отыр, Дианаға 10 пай. Диана, алғашқы 10 пай құтты болсын. Бұл үшін менде Стокгольм. Қызы жолы жіңішке деп, әдей айтып қойдым. Әдей, ал көрек енді ары қарай қалай болатын. Мына қалалардың қайсының Испанияға қатысы жоқ? Бадуя, Анси, Грас, барлығының. Есен бірінші болып жауап берді. Жарайды. Солай ғой енді. Мойындайсыз ғой, Диана. Мойындаймын. Өйткені мен естідім Есеннің бірінші болып жауап берген. Оны пай құтты болсын. Тамаша. Бастамаларымыз жаман емес. Жалғастырайық. Дәл қазір тарих санатына кезек береміз. Сонымен Гитлердің екі мәрте барып тұсалмаған оқу ордасы қандай? Хореография академиясы, музыкалық училище, өнер академиясы, фото мектеп. Өнер академиясы. Деп ойлайсыз ба? Диана, сіздің ойыңыз қандай? Мен хореографияға өзінің де желаниесі болмаған шығар. Енді білмеймін. Гитлер ғой, енді Фотомектеп. Жарайды, жауаптарыңызды қабылдадым. Есен, сіздікі қайсысы болды? Өнер академиясы. Сіздікі фотомектеп. Музыкалық училище. Жарайды, музыкалық училище. Ал енді дұрыс жауап. Есен, құтты болсын. Өнер академиясы. Екі рет барып, екеуінде де тұсалмай қалды. Келесі сұрақ. Қазақ хандығын 42 жыл бойы билеген Хақназар хан кімнің ұлы? Абылайдың, Керейдің, Жәнібектің, Қасымның. Есен? Керейдің ол. Керей. Қабылдадым жауаптарыңызды. Есен, сіздің жауабыңыз дұрыс емес. Өйткені Диананың жауабы дұрыс. Бұл үшін менде дұрыс қасы Хақназар Қасымның ұлы болған. Жақсы. Әдебиет санаты. Меңтай қай шығарманың кейіпкері? Махаббат қызық мол жылдар, Қоштасқым келмейді, Ана туралы жыр, Қаралы сұлу. Махаббат қызық мол жылдар. Қабылдадым, Диана. Нұсқа бар ма? Жоқ па? Махаббат қызық мол жылдар. Екеулеріңіз бір нұсқаны таңдап отырсыздар. Дегенмен Есен бірінші болып таңдады. Бұл әрине дұрыс жауап. Сіздер оқыдыңыздар ма? Махаббат қызық мол жылдарды. Мен шынымды айтсам, оқыған жоқпын. Оқып көріңіздер. Мен бір емес бірнеше рет оқыдым. Тамаша кітап. Оқыған сайын әйтеуір бір жаңа нәрселерді тауып отырам сол кітаптан. Жарайды, жалғастырайық. Есен, өзіңіз көптен күткен кино санаты. Қымбатты көрермен, кино санаты демекші, күнделікті кешкі сағат 8-де ел арнада кино сеанс басталады. Ең үздік отандық фильмдерді ел арнаны қосып көріңіздер. 20:00-де. Ал біз ойынымызды жалғастырамыз. Кино санатында мынандай сұрақтар бар бүгін. Қыз Жібек фильмінде аққулардың көлге қонатын сахнасын түсіру үшін қандай әрекет жасалды? Көлдің бетіне жем шашты, аққулардың қонғанын 3 күн бойы күтті, Нұрғиса Тілендиев домбырамен аққу күйін ойнады. Қыз Жібек фильмінде ондай көрініс жоқ. Енді аққулар көлге қону үшін не істеген? Кезі болу керек енді ол Қыз Жібекпен төлеген бар, иә, соңында аққулар қонады. Аққулардың қонған 3 күн бойы күткен деген жауап тұрса, негізінен логика бойынша А варианты дұрыс келеді ғой, көлдің бетіне
жемін шашып шақырып. Бірақ мен сі деп ойлаймын. Бірақ ақ қойынды ондай құс деп айта алмаймын мен, сол шашқанға келетін деп. Дегенмен сондықтан сіз бұны таңдап отырсыз. Бұ деп ойлаймын. Мен сі деп ойлаймын. Цена. Диана, құтты болсын, бұл дұрыс жауап. Шынымен де, Ян Нұрғиса Атлендиев домбырамен аққу көлін орындаған. Осылайша аққулар ұшып келіп, көлдің бетіне қонды, сол сақтаны түсірді. Осындай да қызықты факт бар екен. Өте қызық. Естімеген елдің. Ол рас. Жалғастырайық, музыка санаты, достар. Бастауыштағы мұғалімдерінен ел отқандай. Жарайды, ұялмай қойыңыз, ренжімейтін шығар қатты. Оның үстіне дұрыс жауаптарыңыз бар, қайта қуану керек қой. Шамптандыру керек сізді. Жалғастырайық, қазір мүмкін одан да көп болады, басты жиналайық, жылдан болайық. Сонымен музыка санаты, мынандай сұрақтар. Төмендегі музыкалық аспаптардың қайсын аңшылар дыбыс пен белгі беретін құрал ретінде қолданған керней сыбызғы сасырнай бұғышақ. Диана? Бір, екі, үш, айтыңыз. Ойланатын уақыт жоқ. Бір, екі, үш. Уақыт жоқ. Алты болды ғой. Фортепиано десең. Жарайды, жауап жоқ, Диана, да? Есен, сіздікі дұрыс. Бұл бұғышақ. Кинода да бар ғой. Кинода бар ма? Өйткені көбісі бей бермейді ғой, осындай аспаптарды. Көбісі бей бермейді. Рок, шы рок. Аңның мүйізінен жасалады. Оның аты бұғышақ па? Бұғышақ. Кере сұрақ. Әлемге әйгілі сос дөн тіген ән де трес. Әнінің оф, мен француз тілін мұқты кетті енді. Даниэль Балавуан, Брюно Пельтье, Норман Гру, Грегори Лемаршаль. Лемаршаль. Ол кісі қайтыс кетті. Қайтыс болып кетті болды. Солай деп ойлайсыздар ма? Иә. Сенімді сіздер ме? Лемаршаль. Иә, сенімді. Орындаушы сол. Солай ма? Алғашқы орындаушысы. Иә, соны. Тұр, алғашқы ғой. Ал Грегоридікі кім ғой? Атақты болып кеткені сол Грегори ғой. Бәлкім ол шығып. Жарайды, бізде ойланатын уақыт жоқ. Бұл дұрыс жауап емес. Брюно Пельтье. Ол кісі орындаған шығар, бірақ алғашқы орындаушы емес, өйткені алғашқы орындаушы Даниэль Балавуан екен. Оқиға былай болды ғой, 1976 жылы композитор Мишель Берженің Стармания мюзикліне арнап осы шығарма жазылды. Даниэль Балавуан осы мюзиклдің басты кейіпкерін ойнап, 1979 жылы аталмыш әнді орындаған. Музыка санатын аяқтадық, ендігі кезек спортта. Футбол тарихында әдемі ойынымен есте қалған, жасыл алаңда адам сенгісіз әрекеттер жасаған, жанкүйерлердің сыйқыршы деп атап кеткен үздік футболшысы кім? Марадона, Пеле, Роналдиньо, Роналдо. Марадона. Ау? Марадона. Марадона? Деп ойлайсыз ба? Мен ойлаймын, Роналдиньо деп ойлаймын. Роналдиньо болды, жауаптарыңызды қабылдадым. Бізде уақыт жоқ, жылдам болу керек. Бұл әрине дұрыс жауап, Диана, сіздікі. Роналдиньо. Құтты болсын. Енді мен білетінімді айттым шынымен де. Мінекей, барлық жігіттердің арманы қыз осындай болса ғой, футболдан хабар болса ғой. Тамаша, жалғастырайық. 2012 жылы Лондонда өткен жазғы олимпиада ойындарында бокстан алтын жүлдені жеңіп алған спортшымыз кім? Бақыт Сәрсекбаев, Серік Сәпиев, Данияр Елеусінов, Бақтияр Артаев. Бақтияр Артаев? Солай ма? Бақыт Сәрсекбаев. Дұрыс емес жауаптарыңыз. Серік Сәпиев. Қалайша. Осылай. 2012 жылы Серік Сәпиев алтын жүлдені жеңіп алған болатын. Жақсы, спорт санатын біз аяқтадық. Дәл қазір тұлғалар санатына кезек береміз. Қарабет болып қашқанша қайрат көрсетіп өлген артық сөзінің авторы кім? Бауыржан Момышұлы, Баубек Бұлқышев, Қасым Қайсенов, Төреген Тоқтаров. Қарабет болып қашқанша қайрат көрсетіп өлген артық. Бауыржан Момышұлы шығар. Қасым Қайсенов. Қабылдатын жауаптарыңызды ал, дұрыс жауап. Қанеке көрейік, дұрыс жауап. Бауыржан Момышұлы. Жалғастырайық. Бизнес жайлы 16 кітап жазған Америка президенті кім? Рональд Рейган, Гарри Трумен, Дональд Трамп, Джон Кеннеди. Джон Кеннеди. Бизнес туралы 16 кітап. Дональд Трамп шығар. Қабылдадым жауаптарыңызды. Есен, құтты болсын. Бұл әрине Дональд Трамп. Өйткені ол алдымен кәсіпкер болды ғой. Одан кейін президент болып сайланды. Және де осы кітаптарды ол жас өспірімдерді шабыттандыру мақсатымен жазған. Ал жақсы, жалғастырайық. Технологиялар санаты.
Илон Масктың 9 жасында ойлап тапқан компьютерлік ойыны қалай аталады? Warcraft, Prince of Persia, Blastar, Tetris. Tetris? Жоқ. Болмаса, жоқ болса, есен қайсы? Warcraft. Blastar ғой. Бластар. Есен, мен сізді құттықтайым, бұл дұрыс жауап. Бластар. Илон Маск осы ойында тоғышасында ойлап тапқан. Тетрис ол басқан нәрсе ғой. Тетрис естеріңізде ма? Бала күнімізде ойнайтын біз. Иә, телефон болмаған заманда тетрис болған. Да. Үлкендерде пейджер болған, ал бізде тетрис болған. Жақсы, жақсы. Келесі сұрақ. Тұңғыш ұялы телефонды қай компания шығарды? General Motors, Nokia, Siemens, Motorola. Баяғыдан бәріміз Nokia болатын. Motorola. Қабылдадым. Мүмкін Nokia шығар. Қабылдадым жауаптарыңызды, дұрыс жауап. Есен, құтты болсын, онупай. Дұрысқасы, бұл әрине Motorola. Бәрімізде үшін менде Nokia болған, менде де Nokia болған, бірақ менің құрбымда Motorola болған. Маған Motorola ұнайтын. Жалғастырайық, жануарлар мен өсімдіктер санаты. Ешқашан ұйықтамайтын тіршілік иесін табыңыз. Құмырсқа, шыбын, маса, шаян. Шыбын шығар. Бірақ отыр. Қиын болды, иә? Ешқашан ұйықтамайды. Ұйықтамайды шығар. Білмейміз ғой. Есен? Құмырсқа. Қабылдадым жауаптарыңызды. Сіз барлығын қайдан біліп отырсыз, Есен? Қайдан біліп отырсыз барлығын? Мен өзімді тағы бір немді қостым ғой. Алтыншы сезімін. Бір толқынышпен байланысқа шығып отырсыз ба? Әлде жасырып қойған біз көрмейтін шпаргалка бар ма? Жоқ, ондай жоқ. Бізден қосып қойық бетіп. Егер мен осындайды байқап қалсам, көріп қалсам, онда болды бітті. Жеңіс автоматты түрде Диананыңкі болады. 10% сіздікі, бұл әрине құмырсқа. Құмырсқа ешқашан ұйықтамайды. Сен алтыншысын қостың, мен жетіншісін қосайын. Кеттік. Ал кеттік. Қазақстан қай гүлдің отаны саналады? Бәйшешек, қызғалдақ, раушан, қалампыр. Бәйшешек. Мен бәйшешек дедім. Қабылдадым. Сіздікі қандай? Бәйшешек. Бірақ негіз қызғалдақ. Қызғалдақ, қызғалдақ. Қабылдадым. Әрине ол қызғалдақ. Құтты болсын. Кезекті онупай. Диана, жиналайық, жиналайық. Жақсы келе жатырмыз. IQ диагностика жалғасуда. Ендігі сана денсаулық. Умбиликус қай мүшенің ғылыми атауы? Кіндіктің, үлкен саусақтың, қуықтың, ішектің? Мен ойым, қуықтың деп ойым. Қабылдадың? Мен айтайын деп едім оны. Сен басқасын айтсын, болмасы сонай. Қуықтың дей салайын, бірақ бұл күсі бірінші. Кіндіктің деп ойшы, кіндіктің деп ойшы. Кіндіктік ал. Қайсы тұрсыз көрейді? Есеннің сізге көмектесіп жібергені жақсы болды. Кіндіктің. Кіндік ол дұрыс жауап. Шыны менде. Иә, жаңадан туған нәрестенің кіндігін алып тастайды ғой. Содан қалған тіртікті умбиликус деп атайды. Тіртікті. Мінекей. Құтты болсын, 10%. Құтты болсын, 10%, Диана. Осымен IQ диагностика аяқталды. Бірінші айналым өз мәресіне жетті. Ұпай санын көрейік, одан кейін жалғастырамыз. Әзірше ұпай саны осындай болып тұр, қадірді көрермен, бірақ бағдарламаның соңына дейін барлығы өзгеруі мүмкін. Алда әлі 4 айналым, біз 2-ші айналымды бастайын деп жатырмыз, жұлдызды сауал. Осы айналымда танымал тұлға, танымал адам арнайы сіздер үшін бір сұрақ қояды. Жауап нұсқалары жоқ, яғни өздеріңіз жауап бересіздер. Бір ғана сұрақ, сол дұрыс жауап егер берілетін болса, дұрыс жауап берген адамға 10 ұпай. Дайынбыз ғой. Олай болса сұрақты тыңдайық. Сәбиін құрсағында 22 ай көтеретін тіршілік иесі қандай? Бұл жануар болмаса адам деп бөлінбейді. Тіршілік иесі. Бөлінбей тіршілік иесі деп тұр ғой. Бірақ адамның ондай несі жоқ екенін білеміз ғой бәріміз. Ал қиналып қалдыңыздар ғой. Сүтқоректілер бар бізде. Кәдімгідей ойландырушы берді сіздерді осы сұрақ. Әрине, мен бірінші рет естідім. Ойланып көрейікші, ойланып көрейікші енді. Қандай нұсқалар бар жалпы? Барлық ойларыңызды ортаға салыңыздар. Сүтқоректілер, бәлкім. Сүтқоректілер, иә, бірақ сүтқоректілердің қайсысы? Білмеймін, кенгуру деп ойлаймын, кенгуру. Жарайды, қабылдадым. Ол қалташығында ғой, құрсағында өтермейді ғой. Жоқ, енді білмеймін, енді мүмкін ішінде неғып жүретін шығар. Мүмкін, бәрі мүмкін. Сіз қалай ойлайсыз, Есен? Мен кенгуру деп ойламаймын, бірақ. Сонда қайсыз деп ойлайсыз? Ішін келіп тұрған жоқ ойға. Ал жауап жоқ. Кенгурудан басқа. Кенгурудан басқа ешқандай ой жоқ сіздерде. Мүмкін кит шығар, мүмкін кенгуру шығар. Акула ма? Жоқ, жаңағыдай суда жүзетін бір
бірақ олар жоқ, суда жүзетіндер, олар ұзақ сақтамайды. Ал, ал. Значит, бізде су болмайды, сонда сүт қоректі болып тұр ғой. Жауап әзірше жоқ, я кенгуру дедік, кит дедік, болды, одан басқа ешқандай нұсқа жоқ сіздерді. Жарайды, енді дұрыс жауапты тыңдайық, тыңдаймыз ба? Көрейік шал. Ал, дұрыс жауап. Дұрыс жауап. Піл өз сәбиін құрсағында 22 ай көтереді екен. Бұл жануарлар арасында ең ұзақ мерзім болып саналады. Ең ұзақ осы піл сәбиді құрсағында көтереді. Жалпы піл деген нұсқа ойларыңызға келген жоқ, мүлдем ойлағанда жоқсыздар. Енді білетін боласыздар. Он ұпай ешкімге бұйырмады. Демек, ұпай саны өзгеріссіз қалуда. Ал біз келесі айналымды басталуға дайынбыз. Қымбатты көрермен, бұл қиындықпен қызық кеш. Біз патриот айналымына келіп жеттік. Осы жерде енді біліп қойған шығарсыздар, иә, қандай сұрақтардың шамамен болатынын. Патриот дегеннен кейін сұрақтар елімізге, Қазақстанға байланысты қойылады. Бастайық. 2021 жылы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 4-ші отырысында қандай шараны жариялады? Кәсіпкерлерді қолдау жылын, тәуелсіздіктің 30 жылдығын, COVID-19 бен күрес жылын, блогер жылын. Кәсіпкерлерді қолдау жылы. Кәсіпкерлерді қолдау жылы. 2021 күрес жылы ма? Күрес жылы, иә. Күрес жылы ма? Жалпы, блогер жылы. Қабылдадың жауаптарыңызды, екеуі де дұрыс емес. Қараңыздар, 91 жылы еліміз тәуелсіздік алды. Биыл 2021 жыл. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы. Иә, Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл биыл. Және де президент дәл осы шараны жариялаған болатын. Дұрыс жауабы бұнысқасы. Жалғастырайық. Министрлер мен әкімдер президенттің тапсырмасы бойынша қандай қағиданы ұстануы шарт? Әлеуметтік теңдік, халық үніне құлақ асатын мемлекет, академиялық адалдық, халық жағдайын көре алатын мемлекет. Бұнысқасы. Қабылдаймын. Диана, ал жылдамырақ, жылдамырақ, жылдамырақ. А. Ау. А. Ама? Жарайды, қабылдадым. Сонымен дұрыс жауап ол бұнысқасы, яғни халық үніне құлақ асатын мемлекет. Есен, оны пай құтты болсын. Келесі сұрақ. 1995 жылдың 30 тамызында қандай маңызды оқиға орын алды? Қазақтың тұңғыш ғарышкері әуеге ұшты, алғашқы теңге ұсынылды, Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері қабылданды 95 жылдың 30 тамызында. Және соңғы нұсқа еліміздің жаңа конституциясын қабылдау туралы референдум өтті. Референдум өтті. Бұл әрине дұрыс жауап. Екеулеріңізде біліп отырсыздар. Мен оны байқадым. Диана бірінші болып жауап берді. Сондықтан Диана құтты болсын, оны пай. Келесі сұрақ. 2021 жылғы айлық есептік көрсеткіш мөлшері, яғни МРП, неше теңгені құрайды? 1300 теңге, 2717 теңге, 2917 теңге, 5000 теңге. 2000 ең қымбат ол. 5000 ба? Жоқ, 2700. 29017 теңге. А жоқ. 2917. 29000 деген жоқ. Жоқ, жоқ, жоқ. 2917. Сіз сол цинусқасы деп ойлайсыз ба? 2917. Бір МРП ма? Бір МРП қанша теңген құрайды? 2917. Аға, 2700 болып еді. Сіз қалай ойлайсыз, Диана? 2917 ғой. Иә, екеулеріңізде бірдей нұсқаны таңдап отырсыздар. Дегенмен Есен бірінші болды ғой. А, иә, иә. Иә, бұл дұрыс жауап. Дұрыс жауап. Есен, құтты болсын, оны пай. 2917 теңгені құрайды бізде. Бір айлық есептік көрсеткіш. Келесі сұрақ. Қазақстанда 2021 жылы ерлер мен әйелдердің зейнеткерлік жасы қандай? Ерлерде 63, әйелдерде 60. Ерлерде 63, әйелдерде 58. Ерлерде 65, әйелдерде 60. Ерлерде 60, әйелдерде 55. 58 әйелдерде. 58 әйелдерде, ерлерде 63. Бұнысқасы. Бұнысқасы. Есен? А вариант. Ама? Бұл дұрыс негізі, иә? Бұл дұрыс. 2021 жылы зейнетке шығу жасы ерлерде 63, әйелдерде 60. Келесі жылы 64 болады. Оны пай құтты болсын. Рахмет. Жалғастырайық. Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымының мүшелігіне қай жылы бір ауыздан қабылданды? 91 жылы 9 наурызда, 92 жылы 2 наурызда, 91 жылы 2 наурызда, 99 жылы 9 наурызда. Ал, 99 жылы. Жақсы, қабылдадым сіздің жауабыңызды. Есен, ал жылдамырақ, жылдамырақ. 90. Көңілдірек отырайық. Сол 99 сияқты.
99 ба? Ол дұрыс емес жауап. Дұрыс жауабы 92 жыл. Иә, 92 жыл 2 наурыз. Келесі сұрақты көрейік. Нұрлы жер тұрғын үй коммуналдық даму мемлекеттік бағдарламасына сәйкес Қазақстанда 2020-2025 жылдар аралығында қанша жұмыс орны құрылуы тиіс? 100 мың, 60 мың, 40 мың, 10 мың. 100 мың. Деп ойлайды сен, Диана 60 мың деп ойлай. Диана, құтты болсын, оны пай бұлдыру шауап. Керемет. Ал, шаршамайық. Керемет, керемет. Көп болай берсін деген ғой. Керес сұрақ, Қазақстан Республикасы парламентінің төменгі палатасы қалай аталады? Мәжіліс, Сенат, Мәслихат, партия. Төменгі палата. Сенат. Қабылдадым. Есен, 1, 2, 3. Ал, ал. Партия. Партия? Мәжіліс қой, партия мен қартия. Мәжіліс, сенаттан басылатын шығар, бәлкім. Мәжіліс, сіз басылатын сенат дейді. Мәслихат. Сіздікі мәслихат, сіздікі? Менікі сенат. Сенат, қабылдадым жауаптарыңызды, дұрыс жауабы. Анұсқасы, мәжіліс. Жарайт, уф деп демдеріңізді шығарсаңыздар болады, өйткені патриот айналымы аяқталды. Шынымен де уф, шынымен де жаңалық көрмейтін адаммын, мен үшін өте қиын. Дегенмен, менің ойымша сіздердің жауап бергендеріңіз жаман болмады. Дәл қазір ұпай санын тексерейік. Қымбатты көрермен, бұл қиындықпен қызық кеш 4-ші айналым бізде шын немесе өтірік деп аталады. Осы жерде мен сіздерге түрлі ғылыми деректерді, қызықты фактілерді айтып отырам. Ал сіздер сол деректердің шын немесе өтірік екенін айтасыздар. Әркімге 10-10 сұрақтан, сізге 10 сұрақ, сізге 10 сұрақ. Кім бірінші бастайды? Тете жауап беру керек. Ау? Тете жауап беру керек. Тез. Сол ғой, мен бастайын жылдамдық. Жақсы, Диана, сәттілік. Кеттік. Еуропаның ең үлкен мемлекеті Украина. Иә. Дұрыс. Шыбын шіркейлер Африка мен Азия және мұхит жағалауы елдеріндегі биліктің символы. Иә. Иә, дұрыс. Ми ауырсынды сезбейді. Сезбейді. Иә, дұрыс. Игуасу әлемдегі ең биік сарқырама. Дұрыс емес. Өтірік, иә, Анхель ең биік сарқырама. Геннадий Головкиннің бокстағы кәсіби мансабында 53 жеңіс бар. Дұрыс. Өтірік. 41. Гросс Глокнер Жаңа Зеландиядағы ең биік тау. Гросс Глокнер. Дұрыс шығар. Өтірік. Бұл Австриядағы ең биік тау. Мұрынның ғылыми атауы Дриоптерис. Жоқ. Өтірік, иә. Інжіл Америка дүкендерінен ең көп ұрланатын кітап. Жоқ шығар. Негізі бұл шын. Шын, иә. Құлпынайға қарағанда лимон құрамындағы қант мөлшері көбірек. Иә. Шын. Ағылшын тілі әлемдегі ең көп қолданылатын тіл болып саналады. Өтірік. Өтірік. Қытай. Қайдан білесіз? Қытай көп қой. Рас, бұл үшін мен де дұрыс, дұп-дұрыс жауап. Сонымен сіз үшін сұрақтар аяқталды. Диана, мен сізді құттықтаймын. Ендігі кезек Есен, сізде. Дайынбыз ғой. Ал, кеттік. Абылай ханның 30 ұлы, 40 қызы болған. Өтірік. Шын. Сыйыр. Шыңғыс ханмен салыстыру. Ай. Сыйыр баспалдақтан көтеріліп түсе алатын ерекше жануар. Өтірік. Өтірік, иә. Жұмыртқаның тротуарда пісуі үшін тротуар 40 градус температурада қызуы керек. Иә. Өтірік, 70 градус болу керек тротуары. Сонда жұмыртқа қуыруға болады. Калибри әлемдегі ең кішкентай өсімдік. Өтірік. Өтірік, өйткені калибри оқыс. Керес сұрақ. Пицца жеткізу қызметі алғаш рет 2001 жылы пайда болды. Өтірік, иә, 1889 жылы пайда болған екен. Балықтар құрлыққа шығып қалған жағдайда қанатшалары арқылы кемінде 70 сантиметр биіктікке көтеріліп ұша алады. Иә. Өтірік. Неше сантиметр? Ұша алмайды. Ашылмай. Иә, балықтар құрыққа шығып қалған жағдайда. Жоқ, олар енді секрет ол. Секрет, иә, бірақ құрлыққа шықпайды ғой олар. Содан секіріп қайтадан суға түседі. Жарайды, осылай әдейі адамның ойын шатастыру үшін жазады. Сондықтан мұқият болайық. Мысықтар мен иттерде адамдардан аллергия болуы мүмкін. Иә. Шын, адамның бас сүйегі 109 түрлі сүйектерден тұрады. Иә. Өтірік, 29 сүйектен тұрады. Қытайда құлақ тазалаушы мамандық бар. Иә. Шын. Құстар терлемейді. Иә. Шын. Құтты болсын, Есен. Сіз үшін де сұрақтар аяқталды. Айналымды бітірдік. Ендеше ұпай саны бәрімізге қызық. Сондықтан көрейік.
қымбатты көрермен, біз соңғы айналымға келіп жеттік. Соңғы айналым бізде ас адамның арқау деп аталады. Осы жерде біз гастрономиялық саяхат жасаймыз. Сұрақтар көбінесе түрлі елдердің асханаларына, тағамдарына, тамақ түрлеріне байланысты қойылады. Сұрақтар болғанда бір ғана сұрақ, жауап нұсқалары жоқ. Яғни жұлдызды сауалда мысалы сіздер өздеріңіз түрлі нұсқаларды топшылап отырдыңыздар ғой, осы жерде де дәл осылай жасау керек. Сұрақты қоятын мен боламын. Сұрақ тыңдайық. Бұл тез дайындалатын тағам түрі қазіргі таңдағы сұранысқа ие дайын тағамдардың біріне айналған. Айта кетерлігі, тағамның атауы оны ойлап тапқан покер ойыншысының атымен аталады. Бұл қандай тағам? Ролтон. Таширак. Таширак? Бигбон. Тез дайындалатын жаңа кеспе ғой айтып отырғандарыңыз. Иә, кеспе. Иә. Бірінші енді ролтон шыққан. Тез дайындалатын ба? Енді тез дайындалатын тамақ түрлері олар тек қана осы кеспемен шектелмейді ғой. Фри. Сонда фри ол... Жоқ, өзіме андай ойыма келген затты айтып жатырмын. Дұрыс-дұрыс айта беріңіз, айта беріңіз. Бірақ қазір соның ішінен еріктеп алар. Фриусын таңдала. Суши емес ба? Жоқ, суши болу мүмкін емес. Бірақ жақынсыздар негізі. Кефси емес қой? Білмеймін енді. Кефси. Мен айтайыншы, кефси. Ол шал ғой. Кефсидің басында кепкісі болғанда. Ал, ойланып көрейік, ойланып көрейік. Пицца. Пицца деген адамның аты. Жоқ, пицца деп атырмын. Бола ма, болмай ма? Ал, ойланып көріңіздер. Жұмыртқа ма? Жұмыртқа. Басқа нәрсеге секіріп кетсем. Ал, ой машин мен дедім. Болды. Беске дейін санайым. Бір. Оливье салат емес па? Жоқ, суши пицца қатысты. Суши пицца. Бес, болды, болды. Дұрыс жауабын айтам қазір, таң қаласыздар. Иә. Эрл сэндвич. Сэндвич. Бұл жай ғана сэндвич. Ол кісі покер ойнағанды қатты жақсы көрген. Қатты жақсы көргені соншалық тамаққа көп уақыт жұмсағысы келмеді. Тамақтану уақытты босқа өткізу деп ойлаған. Сол покердағы уақытын жоғалтып алмас үшін осындай тез дайындалатын тағам түрін ойлап тапқан сэндвичті. Яғни покер ойнап, сол сэндвичті жеп отырған. Кейін сэндвич бүкіл әлемге таралды. Жарайды енді, жарайды. Онда тұрған ештеңе жоқ. Бұл шынымен қиындау сауал болды. Дегенмен сіздер жақсы нұсқаларды айттыңыздар. Сонымен ойын аяқталды. Дәл қазір біз жеңімпазды марапаттайтын боламыз. Сонымен қадірлі көрермен, қиындық пен қызық кеш бағдарламасының бүгінгі санында ұпай санынан алға шығып ұтысқа жеткен Есен Жүсіпов. Есен, құтты болсын. Есен, осыған дейін кубоктарды алған бедіңіз? Жоқ, бұл алға шық кубок. Мәз саған, құтты болсын ендеше, құтты болсын. Құтты болсын. Енді осы кубоктан кейін үйдің барлық сөрелері осындай кубоктарға толып кетсін деп. Әумин. Мақтау қағазы, сіздің жеңісіңізді дәлелдейді мақтау қағазы. Диана, сізге алғыс хат қатысқаныңызға шексіз алғыс білдіреміз. Және сіздер үшін біз осындай тамаша сыйлықтарды дайындап қойдық. Есен, сізге колонка музыка тыңдайтын. Ой, бүгін қандай күшті. Күйіп жібердіңіздер ғой. Иә. А Диана, сіз үшін осындай кішігірім кітап. Ой, негізі ең қымбат сый ол кітап. Келісем, иә, ең жақсы сыйлық. Келгендеріңізге рахмет, қатысқандарыңызға рахмет. Осындай жақсы жобаларда кездесе берейік қашанда. Ал қиындық пен қызық кеш қымбатты көрермен сіздермен қоштасады. Егер сіз де бағдарлама қатысушысы болам десеңіздер, онда мына жерде төменде көрсетілген жайға өздеріңіз туралы ақпаратты жіберіңіздер. Біз сіздерді күтеміз. Ел арна әр үйде қосулы болсын. Эфирде жолыққанша қош сау болыңыздар.